саланың ерекшелігі қандай, қандай қызмет атқарады, осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Яғни оның ішіндегі әскери барлаушылар туралы білетін боламыз, қымбатты көрермен. Сонымен студиямызға жайғасқан құрметті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Подполковник 44-735 әскери бөлімінің штаб бастығы Ернар Қалиев студиямызда, сондай-ақ аэромобильді ротасының топ сержанты, аға сержанты Серікбол Кененбаев студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Өздеріңіз көргенімізге қуаныштымыз. Бүгінгі атаулы күнмен де өздеріңізді құттықтаймыз. Мұрсат болса, хабарымыздың басында енді барлаушылар қызметі туралы толығырақ ақпарат берсеңіздер. Бұл қандай күн және барлаушылардың маңыздылығы және атқаратын қызметі туралы айта кетсеңіздер. Бүгін 5-ші қараша 1992 жылы 5-ші қарашадан бастап Қазақстан әскері барлау күнін атап өтеді. Барлаушылар негізі барлау күні өздерінің қызметтерін тапсырмаларын жарайламайды. Және де үнемі қауіп және тәуекелмен байланысты барлаушылардың негізгі өмірі қызметі. Және барлаушыларға қойылатын негізгі талаптар жеделдік, нақтылық, мақсаттылық деген сияқты және өзінің және ақпаратты толық жеткізу негізгі талаптарына жатады. Және оларға, барлаушыларға физикалық деңгейі жоғары, моральдық, психологиялық жай-күйі тұрақты болып, және логикамен жақсы уақытында дұрыс шешім қабылдай білетін тәуекелшіл мамандық болғандықтан сондай қасиеттерді талап етеді. Және міндетті біз әскери барлаудың түрлерге бөлінеді, салаларға олар жәнегі жер, үсті, теңіз, әскері әуе, космостық, ақпараттық деген сияқты бөлінеді және ауқымына байланысты тапсырмаларды ауқымына орындауына байланысты стратегиялық, жедел және тактикалық бөлінеді. Біз шығыс өңірлік қолбасшысының тапсырмаларын орындауымызға байланысты біз жедел барлауға жатамыз. Оперативтік, жедел барлау түріне жатамыз. Егер де бригададан төмен болатын болса, олардың бәрі тактикалық барлаушылар түріне жатады. Негізгі біз барлаушылар барлау қызметі. Барлау қызметі тактикалық және айтып отырдық қой, тактикалық деп. Біз әскери барлаушы болғандықтан тактикалық тұрғыда қызмет жасаймыз. Яғни бізде парашюттан секіру, тау дайындығы, су дайындығы, топографиялық дайындық, мина жару ісінен мамандар дайындаймыз. Топ құрамында қызмет жасаймыз және шартты қарсыластың орналасқан жерін дәлдікпен тауып, оны дәлдікпен есептеп, байланыс орнатып, жоғарғы штабқа мәлімет жеткіземіз. Яғни бұл мамандық табандылықты, жанқиярлықты, отанға деген патриоттық сезімді едәуір күшті қажет етеді. Барлау дегеніміз тактикалық жауынгерлік қамтамасыз етудің маңызды түрінде айтқым келген. Бұл және осы сәтті пайдаланып біз мына жастарымыз қазір отан қорғаудан жүрексінеді. Олай жүрексінбеу керек. Барлаушы болу үшін және қазір отан қорғау деген қасиетті борышымыз ғой. Міндетіміз әрбір ер азаматтың қасиетті борышы. Сондықтан ешкім қашпау керек. Қашқанмен де қайда барасың деген сияқты. Сондықтан оған барлаушы болу үшін және айтылды ғой, спортпен шұғылдану керек, жақсы кітаптарды көп оқу керек, математика мен география және әдеби тарихи кітаптарды көп оқып, соған дайындалу керек. Егер де осындай және де мен
атап өткендей болатын болса, ол өзін болашақ барлаушымын, және болашақ барлаушының қатарында бола аламын деп есептеуіне болады. Енді барлаушылар дегеніміз, былайша айтқанда ең едәуір қиын түрлерін жұмыстарды атқаратын барлаушылар деп айтуымызға болады. Негіз бар, тағы бір мәрте білетін болсақ, барлаушылар қалай дайындалады, және де барлаушылар арнайы бір оқитын, арнайы оқитын жерлер бар ма, сол туралы біліп өтсек, иә. Және біліктілігін жиі арттырып отыру керек шығар. Өйткені ауа райының өзгеруі, жаңа өзіңіз айтқан географиялық жағдайы да әсер етеді деп жатырсыз, иә. Физикалық тұрғыда дайындығы өте маңызды болу керек шығар. Негізгі әскери барлау қарсыластың жай күйін, санын, құрамын, және сонымен қатар географиялық жер жағдайын, және ауа райын, сол болатын аудандағы ауа райының мәліметтері туралы қолбасшыға, не болмаса жоғары штабтарға уақытылы жеткізіліп отыру керек. Және дайындық туралы айтып отырсыз, дайындық дегеніміз біз әскери бөлімде жыл 12 ай жаздық және қыстық мерзімге бөлінеді оқу. Сол бірінші мамандықтар дайындаймыз, әскери мамандықтар, және барлауында көп деген түрлері болады мамандықтар. Барлаушы мерген, барлаушы атқылыш деген сияқты, барлаушы бағыттаушы, барлаушы көздеуші деген көп деген мамандықтар, жарғыш, мина жарғыш. Сондай мамандықтарды біз ең бірінші дайындаймыз, одан кейін бөлімшені дайындалады белгілі бір уақыттарда. Одан кейін взвод дайындықтары болады, взводпен, и және рота бойынша дайындалып, әрбір, мысалы, бөлімше дайындығы біткен кезде өздерінің бөлімше оқу жаттығуын өткізіледі. Зотпен дайындық жұмыстары біткен кезде зоттың жауынгерлік дайындығы туралы оқу жаттығу өткізіледі. Сондай-ақ жылына бір рет полктың оқу жаттығу өткізіліп отырады. Сонымен қатар біз жаңағы бір тәуелсіз мемлекеттер достастығын мен бұрында болған мемлекеттермен өзіміздің тәжірибемізді алмастыру үшін жыл сайын екі жылда бір үлкен оқу жаттығулар өтеді. Оларды атап айтсақ, шолғын, ұшы поиск, оқпантау, қалқан деген сияқты әскери барлаушылардың қатысуымен болатын оқу үлкен деңгейдегі оқу жаттығулар өтіп тұрады. Сол кезде өзінің мамандықтарын, өзінің тәжірибесін шындап сол кезде шындайды. Жаңа жоғарыда өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қиын түрлер деп, жаңа парашютпен секіру, мина жару сынды барлаушылардың басты қызметтерінің бірі деп, біздің өңірімізде, облысымызда осылардың қайсысы тәжірибеге асып жатыр? Біздің полкте айтатын болсақ, біздің полкте және барлаудың арнайы мақсаттағы барлау роталары бар. Олардың бірі таулы аймақтарда айналса, таулық деп, және әуе десанттық әскері дейді, олар десанттық парашютпен секіру түрлерінен, және суда амфибиялық барлау, арнайы мақсаттағы барлау ротасы, олар өздерінің жыл сайын курстардан өтеді. Мысалы, парашютпен секіру үшін Қапшағай қаласында, Талдорған қаласында десанттық шабуылдаушы әскерлерінің мен бірге өткен, бірге әуе десанттық секірулер жүргізеді бір айдай көлемінде. Және сол сияқты таулы аймақтарда таудан түсу, тауға шығу деген сияқты көптеген әдістерді сондай курстардан өтіп тұрады біздің. Дағдымыздан жаңылық қалмау үшін, және жауынгерлік даярлықты жоғары дәрежеде ұстау үшін, жедел қимылдау үшін оқу жаттығу және дәрістер бізде күнделікті апта сайын, ай сайын өткізіледі. Әрбір оқу кезеңінің соңында үлкен оқу жаттығулар болады, шартты қарсылас болады. Сол оқу жаттығуларды тәмамдап, әрбір жеке құрам, командирлер құрамы өз бағасын алады.
Жақсы. Я бағаланы отырады. Енді тоқтала кететін болсақ, барлаушылардың қызметі жақсы жүру үшін оның барлығы сақадай сай болу керек деп ойлаймын. Мәселен, техникалық жабдықтары, қару-жарақтарының барлығы жеткілікті болып, барлық жағдай жасалу керек. Барлаушыларға қандай жағдай жасалған? Соны атап өтсек. Барлаушыларға қазір жылдан жылға барлаушылардың қару-жарағы, әскери техникасы заманға сай, заманауи түрде қазір біздің ешқандай мемлекеттен көрші мемлекеттерден қатарынан қалмаймыз. Бізде және оптикалық приборларда, барлау техникалық құралдарда жеткілікті, солар бойынша күнделікті жаттығулар, дайындықтар жүргізіліп отырады, жауынгерлік дайындықтар. Енді барлаушыларда бірден бір кездесетін қиындықтар қандай осы жұмыс барысында, соған тоқталып өтсек? Әскери барлаушыларда әрине қиындықтар болады. Денсаулық мықты болу керек. Денсаулық мықты, спорттық жағынан жетілген, білімді, логикалық тапсырмаларды жылдам шешетін және психологиялық тесттен жоғары баға алған жас буын өкілдері өздерін барлаушы болуға лайық деп есептейді. Бұл жерде далада түнгі жүрісте жанылмай өз орын табу және шартты қарсыластың орнын дәлдікпен беру үшін едәуір күш қажет етіледі. Жақсы. Иә, құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ал дәл қазір бейнеклип соңғанын жөн көріп отырмыз. Шағын үзіліс, әуізден. Енді рұқсат болса, өздеріңізге тағы бір біздің жас сарбаздар қайтар, жас буын қайтар, өздеріңіз осы саланың өкілі ретінде бүгінгі атаулы күнмен әріптестеріңізді құттықтауларыңызға болады. Мархабат. Осы керемет сәтті пайдаланып және өзіміздің еліміздің жастарына, жас буындарына айтып кетейін. Негізі елді қорғаудан, әскерден қашпаған жөн деп ойлаймын. Өйткені және айтып өттім, әрбір еркектің қасиетті борышы, парызы. Сондықтан келіңіздер, қорықпаңыздар, еліміз үшін, жеріміз үшін аянбай еңбек етіңіздер. Ол деген барлау деген менің ойымша өзім таңдап алғандықтан елита деп ойлаймын да. Және басқа мамандықтардың жасай алмайтын, олардан жасай алмайтын тыс тапсырмаларды тек қана осы барлау қызметін атқарып жүрген азаматтар жасайды деп ойлаймын. Және барлықтарыңызды Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің қатарына келулеріңізді сұраймын. Және осы тағы да сөз арасында айта кететінім, осы сәтті пайдаланып бүгінгі барлау күні, кәсіби барлау күні құтты болсын. Барлықтарыңызды бүгінгі мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Еліміз өркендей берсін, өсе берсін. Басқа мемлекеттердің қатарында, жоғарғы алдыңғы қатарында бола берейік. Еліміз өсе берсін, елдергесі тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Және отбасымыз аман болсын, барлықтарыңыздың отбасыларыңызға бақыт, шаттық, қуаныш тілеймін. Отбасы да бәрі жақсы болса, бізде қызметті аянбай, алаңсыз атқарамыз және жоғары деңгейде атқарамыз деген сенім білдіремін. Жақсы, өзіңіз. Отанға қызмет ету абыройлы міндет. Әскери барлаушы болу бұл ерекше мамандықты ойлаймын. Жас буын өкілдеріне, жастарға айтарым, әскери барлауға келіп, мемлекетіміздің мүддесін қорғап, өзін нағыз ер азамат ретінде сезінулерін не болады. Кәсіби барлаушылар мерекесімен өз әріптестерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Әрқайсына қажырлы еңбек, табыс,
қиындыққа мойымай, жанқиярлықпен еңбек етіп, әрқашан биіктіктер көріне берулерін сұраймыз. Жақсы, рахмет көптен көп сіздерге де құттықтаймыз атаулы күндеріңізбен. Иә, қымбатты көрермен, хабарымызды әрі жалғастырайық. Кезекте ертегілер әлемі айдарын ұсынғанды жөн көріп отырмыз. Ертегі оқу баладың ойын, қиялын, көкжиегін дамытады. Сондықтан балаларыңыздың міндетті түрде ертегі оқып беруге шақырамыз. Ал дәл қазір біздің әріптестеріміз ертегі оқып, балаларға өзінің ертегін ұсынсын деген ниетіміз бар. Ертегілер әлемі айдары. Сонған бақытты бала Советханова алғысымызды білдіреміз. Кішкентай бүлдіршіндерге өзінің ертегісін оқып беріп жатыр міне қымбатты көрермен. Кезекті қозғала тұрған тақырыбымыз ауқымды. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейді дана қазақ. Бүгін дәрігер маманымен сұхбат жүргізетін боламыз. Егер де қандай да бір қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Елге сәлем хабары тікелей эфирде көрсетіліп жатқандықтан өз сауалдарыңызды ұсынуларыңызға болады. Кезекті қозғала отырған тақырыбымыз денсаулық ең басты құндылық. Осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітетін Әлмира Әбішева жалпы тәжірибе дәрігері. Қош келдіңіз, Әлмира ханым. Өзіңіз көргенімізге қуаныштымыз. Бүгін енді артериалдық гипертензия және де қан қысымын бақылау сынды осы бір сауалдарға жауап іздесек және жаңағы тұрғындардың көбінесе дәрігер мамандарына қандай сауалымен жолығады, көбінесе қандай ауру түрлері, сол туралы бүгін ақпаратты беріп өтсек деген ниетіміз бар. Сонымен алғашқы сауалымыз сынайық. Артериалдық гипертензия дегеніміз не, жалпы осы сұраққа жауап іздесек алдымен? Артериалдық гипертензия дегеніміз бұл қалыпты жағдайда 140 қан қысымының 140 мм сынап бағанасынан жоғары болған жағдайда айтамыз. Негізінде қан қысымын біз тонометр арқылы өлшейміз, оң жақ және сол жақ қолда. Көбінесе біздің науқастардың әрбір үйінде осы тонометр болады. Науқастар осы тонометр арқылы қан қысымының систолық, диастолық өлшейді. Систолық жоғарғысы, диастолық төменгі миллиметр сынап бағанасы. Артериалдық гипертензия бұл қалыпты жағдайда ересек адамдарда 120 миллиметр сынап бағанасын көрсетеді. Бізде қазіргі жағдайда медициналық тәжірибеде емханада 70-80% осы қан қысымының диспансерлік бақылауында тұрады. Бұл ауру негізінен жасарып барады, тіпті жастардың арасында да көбейіп жатады. Бұның себебі көп, айта кетсек, көбінесе көңіл бөлетін бұл тағамға. Қазір көп адамдар фастфуд тағамдарын, тұзды, ашы тамақтарды қабылдайды, сондайда ішімдіктер, шылым шегу және энергетикалық сусындар, газды сусындарды көп қолданады. Сон себебінен тіпті мына ересек үлкен адамдар ғана емес, кішкентай балаларда семіздікке жалдығады. Сондықтан да осы артериалдық гипертензия жасарып келеді. Айтып кететін қауіп-қатер факторлар көп. Оның ішінде тек қана тамақ емес, психоэмоционалдық жағдайлар, стресстік жағдайлар, аз қозғалыс, гиподинамия, және қоршаған орта, социалдық жағдайлар, тұқым қуалаушылық, жас жағдай. Мысалы, ересек адамдарда, ер адамдарда 55 жас және жоғары, оларда қалып жағдай келіп жатады, науқастар 140-150 сезбейді адамдар қан қысымын. Әйел адамдарда 65 жас одан жоғары. Сонымен қоса қан диабеті, бүйрек аурулары, осылар осы қан қысымын жоғарылауына көп әсер тиеді. Артериалдық гипертензия негізінде 3 дәрежесі бар. Ең бастапқысы жеңіл дәрежесі бұл 140 мм сынап бағанасынан жоғары. Екінші дәрежесі ол 160, үшінші дәрежесі 180 мм сынап бағанасы. Әдетте бұндай науқастар бізге емханаға келген кезде міндетті түрде біз оларды диспансерлік бақылауға қоямыз. Түрлі зерттеулер өтеді, анализ тапсырады, ЭКГ өтеді, жүректің узиін, сосын кардиологқа барады. Диспансерлік бақылауда әр ай сайын келіп отырады, ай сайын дәрілерін алып отырады, қабылдап. Нұсқауларды айтамыз медициналық. Науқас үйде күнделік сақтайды, ол күнделікке таңғы және кешкі қан қысымын жазып отырады. Қандай уақытта қай дәрілерін қабылдайтын жазып береміз. Тек қана қан қысымын төмендететін дәрілер ғана емес, сондай ақ қанды сұйылтатын дәрілер ішу керек, рацион сақтау керек,
негізінде сұйық көп қабылдау керек. Не, себебі адам ағзасында 80% қан, оның ішінде сұйық. Қан сұйықтық байқалады, сондықтан да сұйық су, сондайларды көп ішу керек. Жасыл шай, сол кезде жаңағы қан көп қоюланбайды. Себебі артериялық қан қысымының асқынулары көп. Оның ішінде инсульт, жүрек инфарктісі, стенокардия. Инсульт дегеніміз бұл негізінде мидың қан айналымының бұзылуы. Оның негізінде екі түрі болады – геморрагиялық және ишемиялық. Геморрагиялық ол егерде бастың миында қан тамыр үзілетті, қан со жерге жиналады. Ал тромбоз бар, ол ишемиялық қанның тамырлары ұсақ, солар қысылады, сол кезде көптеген шағымдар байқалады. Ол кейде сұрап жататын науқастар, бір жақ үйіп қалады, қол аяқтары салдан қалады, есінен талады, жүрегі айнид, құсат, әлсіздік, бас айналады, көз алды қарауытады, кейбірлер көрмей қалады шеткі шекараны. Осындай жағдайларда міндет түрде дәрігерге звандау керек, дәрігер шақырту керек, немесе жедел жәрдеміне звандау керек. Және де тағы да сауалдарымызды қойып өтсек, жаңа айтып өткенде енді инсультқа қатысты ақпарат беріп өткенде жөн көріп отырмыз. Енді инсульттан кейін жаңағы қан қысымының көтерілуінде әкеліп соққандықтан толық қалпына келу мүмкін бе, және қандай емдік шаралар қолдану керек? Ең бастысы режим, яғни стресстік жағдайлардан көп сонымен ұйқы, 8 сағаттық ұйқы, дұрыс тамақтану, тәулігіне 5 грамнан жоғары тұз қолданбау, тәттіні шектеу, ұнды тамақтарды шектеу, кондитерлік тамақтарды шектеу, көбінесе қолдану керек көкөніс, жеміс-жидектерді, сондай тағамдарды қолдану керек. Және уақытында дәрі-дәрмектерді қабылдау керек. Гипертониялық, сұйылтатын, қан айналым жақсартатын дәрілерді. Сондай ақ біздің емханада 6 айда бір рет не өту керек. Емдік дневной стационар күндізгі. Ол 6 күндік қан айналым жақсартатын система алады. Сонда жаңағы науқастың хал жағдайы жақсарады, қан айналым жақсарады, көп ұзақ уақытқа дейін қан қысымы жоғарламайды. Сол уақытында реттеп отыру керек. Сол инсультқа бейімділік генетикалық факторларға байланысты болуы мүмкін ба? Иә, негізі тұқым қуалаушылық әсер етеді. Көп жағдайларда анамнез жинаған кезде, яғни науқастар осындай шағымдармен келіп жатқан кезде, сұрап жатқан уақытында көп жағдайларда ата-анасы, апалары, аталары осы қан қысымының әсерінен кейбірлер осындай шалдығып атады инсультке. Көп жағдайлар байқалады. Жақсы, қазір жалғастырады боламыз. Ал дәл қазір әуезден сынайық. Бізбен бірге болыңыздар. Сауалымыз осы инсультті болдырмау үшін жасқа қарай қан қысымы қандай деңгейде болу керек? Жасқа қарай, мысалы, әйел адамдарда жас кезінде, яғни 25 жас аралығында, 20-25 жас аралығында 90-100 мм сынап бағанасы. Ал ер адамдарда 120-80 мм сынап бағанасы. 40 жастан асқаннан кейін 40-45 жаста 130 мм сынап бағанасы ересек адамдарда бұл қалыпты болып келеді. Ал 50-60 жас аралығында 140 мм сынап бағанасы және одан жоғары болып келеді. Көбінесе 55-60 жас аралығында қан қысымы жоғарылайды. Келген науқастардың көбісі 120-130 ондай сынап бағанасы кездеспейді. Яғни жастарына байланысты жоғарылай бастайды. Енді қан қысымы негізінен көбінесе қандай жағдайда көтеріледі? Стресстік жағдайда, ұйқының нашарлауы, дұрыс тамақтанбау, соның салдарынан, егер мысалы рацион сұрап жатсақ, кейбір адамдар майлы тамақты көп қабылдайды, яғни қойдың еті, қазақтарда жақсы көретін, сонан кейін үйректің еті, майлы тамақтар,
түрлі. Олар холестеринді қанның құрамында жоғарылатады. Mm-hmm. Соның әсерінен на қан тамыр холестерин көп жиналады, ол тарыла бастайды, қан қысымы жоғарылайды. Mm-hmm. Соның салдарынан. Mm-hmm. Қан қысымы күрт көтерілген жағдайда шұғыл түрде қандай шара қолдану керек? Негізінде әр үйде аптечка болу керек. Ол аптечкада жату керек каптоприл 25 миллиграмдық. Оны мына жедел жәрдем біледі. Оны тілдің астына салады. Сол тілдің астына салған кезде неғұрлым тез әсер етеді. Және нифедипин сияқты тамшылар. Екі тамшыны тілдің астына тамыздырады. Немесе нанға тамыздырады. Екі тамшыны ашты болғандықтан тілдің астына сала қояды. Сол кезде қан қысымы төмендейді. Және міндетті түрде науқасты жатқыздыру керек, басын жоғары ұстау керек, жастық салып, аяққа грелка салу керек. Неге екен айтсақ, бұнда аяқтарын қан айналымы нашарлайды да суиды аяқтары. И қан қысымы сол әсерінен жоғарылайды. Сондықтан да қан айналым, бүкіл қан айналымды дүктенеде жақсарту керек. Иә. Енді міндетті түрде дәрігер мамандарына барып қаралып тұрған абзал шығар, иә. Тексерістерден өтіп, сотырлайтын деген секілді. Уақытында өту керек, уақытында. Қандай зерттеулер? Анализ, қан анализі, мача, жалпы зәр айналу жүйесін тексеру керек, бүйрек УЗИ-ін жасау керек, ЭКГ тапсырып, жүректің УЗИ-ін тексеру керек, жүректің қабықтарын, сондағы өзгерістерді тексеру керек. Міндетті түрде окулистке тексеру керек, көз түбін тексеру керек. Ол да әсер етеді. Көз түбін қан қысымы жоғарылаған кезде науқастар көңіл бөлмейді. Соның әсерінен мысалы жаңағы көбісі мына компьютер, телевизор қарап жатады. Соның әсерінен көздің қан қысымы жоғарылайды да, жалпы ол әсер етеді бүйрекке, жүрекке. Соның әсерінен жаңағы қан қысымы жоғарылайды. Тағы да айтатын, окулист, кардиолог қарау керек. И міндетті түрде жалпы дәрігер тәжірибесі бар, мына емханаға жазылып қаралып отыру керек. Енді қан қысымын төмендетуге көмектесетін дәрілік препараттарды қолданғанда, қолдануға қажет болғанда қандай жанама әсерлерге назар аудару керек? Кей уақытта міне көп дәрілерге байқалады жөтел. Кейбірлер ойлайды тамақтан, не болмаса түрлі түсті нәрселерден жаңағы жөтел пайда болады. Көп уақытта осы қан қысымын түсіретін дәрілердің жағымсыз әсерде болып жатады. Ол әсер етеді бауырға, бүйрекке, яғни бауырда да жинақталады, түрлі денеде дақтар байқалады. Кейбірлерде жүрек айнейді, бас айналады. Яғни бұл дәрілер науқасқа жақпайды. Сондықтан біз коррекция жасап басқа дәрілерді таңдаймыз. Елмир ханым, мен тағы бір сауал қойып өткен үшін көріп отырмыз. Ақпараттық қолдау қаншалықты жүргізіледі негізінде? Осы бір әлеуметтік желілерде қан қысымын түсіру туралы немесе тағы да басқа кеңестер дәрігер мамандардың тарапынан айтылады ма? Иә, айтылады. Бізде осы осыған арнайы мектеп бар. Түрлі мектеп бар. Ол үшін біз науқастарды жинаймыз. Участоктан не болмаса прием уақытында жиналады науқастар. Сондықтан оларға біз қан қысымы мектебі бар, содан басқа қан диабеті мектебі, жүрек ишемиялық аурулар мектебі, сондайлар түрлі бөліп-бөліп сол тақырыпқа сай, мысалы артериалық гипертонияға біз уақыт бөліп, жарты сағат, бір сағат мөлшерінде үйретеміз, қалай, қандай дәрілер жедел жәрдем уақытында көмектеседі, қандай шағымдар байқалады, не істеу керек, қандай дәрі ішу керек, қалай қан қысымын өлшеу керек, қандай жағдайда. Осының бәрін біз участкеде науқастарды жинап айтамыз, түсіндіреміз. Жақсы. Енді қандай жағдайда жедел жәрдем шақырған дұрыс? Соны тоқтала кетсек. Қан қысымын өлшейміз бірінші. Егер де 180 одан жоғары болса, дәрілер көмектеспесе, құсу байқалса, есінен талса, жүрек айну, әлсіздік, кей уақытта көз алды қарауытады,
тілдің бұрмалануы байқалады, қол аяқтары үйіт науқастарды, немесе енді асқыну ол салдану, уже қол аяқтары салданып қаса, сол уақытта міндет түрде 103-ке звандау керек. Жақсы. Дейдің бір қаным, енді өзіңіз дәрігер маман ретінде жалпы тәжірибе дәрігер деп таныстырып жатырмыз ғой. Тұрғындарға айтар, өзіңіздің айтарыңыз болса, денсаулыққа бейжай қарамау керек деп ойлаймыз. Сондықтан өзіңіз дәрігер маман ретінде кеңесіңізді айтып өтсеңіз. Негізінде әр адам өзінің денсаулығына өзі бірінші көңіл бөлу керек. Қалай тамақтану, қалай өмір сүру салты, қоршаған орта, не ішіп, не жеу, қалай негізі балаларға, туған туысқандарға не әсер етіп, қалай қай уақытта дәріні қалай ішуге, соның бәрін білу керек. Және де дер уақытында дәрігерге, емханаға бару керек. Егер бір шағымдар байқалса, жазылып емханаға дәрігерге қарауы керек. Енді тұрғындарға айтар, өзіңіздің жүрек жарды жылы деп тілегіңіз болса, мархабат, қорытындылаймыз хабарымызды. Енді айта кететін, біздің науқастар міндетті түрде ауырмасын, сырқамасын, диспансерлік бақылауға келіп, дәрілерін алып, уақытында көп ауырмасын. Тағы да енді келіп жатса, қалай десек, негізінде көп жағдайда науқастар бізде кей уақытта тыңдамауы да мүмкін. Тыңдап, уақытында дәрі-дәрмектерін ішіп, міндетті түрде дәрігер маманды құлаға соға жетесіз ғой, иә? Иә. Бізді тыңдап отырса, жақсы болар еді. Рахмет көптен көп, Эльмира ханым, міне ауқымды тақырыпты көтеріп, көптеген ақпаратпен бөлісіп жатқаның үшін. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирде көтерген тақырыбымыз денсаулық ең басты құндылық. Егер де өткізіп алсаңыздар, міндетті түрде YouTube желісінен тамашалауларыңызға болады. Кезекті, қазіргі ұрпақтың құндылығы қандай? Жаңа құндылықтар жүйесі дегенде саналы әрі еңбекқор ұрпақ тәрбиелеу үшін не істеу керек? Өзекті тақырып төңірегінде әріптесіміз бейне сюжет дайындапты, экранға зер салайық. Қымбатты көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Экран алдында жаңадан жайғасқан көрермендеріміз болса, екінші сағатымызды бастаймыз. Қымбатты көрермен, 5 қарашада қандай атаулы күндер, қандай танымал тұлғалар дүниеге келгенін бірге білейік. Жыл сайын осы күні әлем халқы ескі суреттерді түгендеу мерекесін атап өтеді. Бұл күні естеліктер мерекесі деп те атауға болатын сияқты. Себебі қалың альбомдардың арқасында жасы үлкендер өткен өмірлеріндегі ең қызықты сәттерді еске түсіріп жатады. Әр адамның балабақшаға, мектепке барарда диплом алған кездегі түскен суреттері бары сөзсіз. 1913 жылы ағылшын актрисасы 2 мәрте Оскар жүлдесіне иегері Вивен Ли дүниеге келді. 1938 жылы франциялық әнші әрі сазгер Джо Дассен туды. 1941 жылы жазушы Берік Шаханұлы өмірге келді. 1963 жылы дүние жүзі қазақтары жыр мүшәйрасының 2 мәрте жүлдегері Құлкерім Елемес дүниеге келді. 1964 жылы киноактриса Гүлнар Досматова өмірге келді. 1992 жылы Алматыда Ғабит Мүсіреповтың 90 жылдық мерейтойына арналған театр фестивалі өтті. Фестиваль қорытындысы бойынша Қозы көрпеш, Баян сұлу қойылымын сахналаған Жезқазған облыстық музыкалық драма театрының ұжымы бірінші сыйлыққа ие болды. Шетелдерде кадрлар даярлау үшін Қазақстан Республикасы президентінің халықаралық болашақ стипендиясы белгілеу туралы қаулысы шықты. Осында елеулі маңызды оқиғалар толыққан екен. Бүгінгі 5 қарашада қымбатты көрермен, ал дәл қазір назарларыңызға бейнеклип ұсынғанды жөн көріп отырмыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Яғымет көрімен қабарымызды әрлі жалғастырамыз. Кезекті қозғалы отырған тақырымыз ұстаз ұлағатты ұғым. Осы тақыры төңірегінде әңгімелі өтеміз. Сонда яқ түрлі жобалар бүгінгін түрлі жобалар ұйымдастырылып жатыр. Соның үшінде қазір қосымша білім беру, яғни үйірмелерге көп көңіл бөлінуде. Енді кезекті қазір ауқымды жобамен таныстыратын болады. Бірақ бұл жобаның ерекшелігі қалдық заттарға өмір сыйлы атты жобаның толығырақ түсіндіретін болады. Студиямызға жайғасқан құрметті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Динара Алғалиева, қосымша білім беру педагогы және оқушысы Кәусар Зейнолда студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Енді бүгінгі қонағымыз ғаматы көрермен Абай облысы және соның ішінде Ақсуат ауданы Көкжыра ауылдан келіп отыр. Табан тіреп міне Семей қаласына. Қош келдіңіздер дейміз тағы бір мәрте. Қош көрдік. Енді осы қалдық заттарға өмір сыйла жобасымен, сол жаңа айтып өткендей, Көкжыра ауылынан Семей қаласына келіп қалдыңыздар. Арнайы жобаларыңыз қорғап шықтыңыздар, иә, кеше? Иә. Ойдағыдай шықты ма? Қалай өтті? Иә, кешегі енді оған жобаны, жобаға қатысқан оқушым таныстырсын, енді қорғап шыққан, айтып. Сәлеметсіздер ме? Біз, иә, Ақсуат арнайы, Ақсуат ауданы, Көкжыра ауылы Мұхтар әуезов мектебінен келдік. Кеше мен жобамды қорғап шықтым. Жоба өте ойдағыдай болды. Пікірлер де оң болды. Жобаны бастау идеясы қалай туындады жалпы осы? Бұл жалпы жобаның бастау идеясы ең алдымен қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, қалдық заттар өте көп. Пластмасса, целлофан, полиэтилен, целлофандар. Бұл енді өзіміздің табиғатқа көп деген зиян келтіріп жатқан белгілі. Соны болашақ ұрпақтарымызға да көп деген зиян тигізді. Соны пайдалану қайта жандандыру мақсатында осы идеяны жасауды ойға алдық. Яғни бұл көптен бері ойда жүрген мәселе болатын. Содан біз енді біз қосымша білімбіз ғой. Қосымша білім үйірме, яғни қыздарға арналған үйірме. Сонда біз көбінесе қалдық заттарды пайдаланамыз. Себебі ол балалардың да неменеге, экономикалық неменеге қаржы жағына көп деген пайдасы бар. Қазір бәрін сатып ала білсек, ол деген қанша қаржы ғой. Сондықтан біз ана қалған затты пайдалануға көбінесе үнемдеуге тырысамыз. Қалдық материалдар, қалдық целлофандар, қалдық ішіп өзіміз ішіп саған сусындардан қалған яғни айтқанда бөтелкелер соның бәрін пайдаланамыз. Соны пайдалану арқылы біз қосымшада жасаған заттарымыз бар. Таныстырып өтсеңіздер, қалай жасалды, неге жасалды? Бұл бізде қымыз құятын торсық. Бұны жасау үшін бізге фетр матасы керек болады, және де тесма керек. Ең алдымен тесманы фетрімізге оюдың суретін сызып оны қиып аламыз. Екеуін бір-біріне біріктіріп, мына жерлеріне мақта саламыз, чтоб мына жері босап кетпес үшін. И ішіндегі бізде басты қалдық, бұл бізде сусындардан қалған баклашка. Бұның ішінде қымыз құямыз, және бұны той-томалақ, құдаларға құр бөтіркемен қойғанша, өзіміздің ұлттық құндылықта осылай торсық түрінде қойса қандай әдемі болады. Тамаша. Бұл идея қайдан келді негізі? Бұл да жаңа қалдық заттардан жасалды, иә, негізінде? Иә, қалдық заттардан. Маталардың қиындыларынан жасалды ғой. Иә, барлығы ыстық желімен біріктіріп. Бұл идея біз ойлана келіп не істесек болады, бұл жоба. Жобаны енді бір нәрсені қорғап шығуымыз керек. Содан келіп баклашканы алдық та. Оны не қалай әрлесек болады деген, сонда біз енді қазіргі таңда ұлттық құндылық бірінші орында ғой бізде. Содан әдемілеп осылай торсықты алып, қол жетімді. Мысалы фетр, оның оюы, мысалы мына оюларды да сатып алуға болады, бірақ біз өзіміз балалар ойлана кеп, оқушым екеуміз ойлана кеп, осындай қолдан жасап бәрін осындай торсық ойлап шығардық. Тағы не ұсындыңыздар? Тағы да не? Бізде мынау бұл бізде бар ғой, аяққа арналған кремше. Бұл кремше қалдық сусындардың қақпақтарынан жасалған. Бұның жасау үшін бізге фетр және тесма керек болады. Әдемілеу үшін. Әдемілігі үшін, сәндеу үшін. Қанша уақытта арнадыңыз бұны жасауға? Бұны жасауға бір-екі апта кетеді. Бір-екі апта? Жасауға, ал қақпақтарын жинауға мен бір жылдай уақыт жұмсадым, өйткені
бұл қалдық болғандықтан сәйкесінше қақпақтар жинауымыз керек. Оны боядық. Мысалы, біз акварельный немемен бояй алмаймыз, себебі мынау біз аяқпен басып пайдаланамыз ғой, кетіп қалады. Сол үшін қазіргі уақытта газовый баллончиктерді немене болады ғой, краска сомен бояп кептіріп, бұның иісін кетіресіз. Бұл енді көп деген уақыт алды, бір жылдай уақыт алды, айтады. Бұның пайдасы. Бұның пайдасы адамдарға өте пайдалы, себебі бұл аяқтардағы нерв жүйелерін оятады, ал нерв жүйелерін оятса, ол адам өміріне көптеген пайдасы бар. Пайдасы бар. Бұл массажный кілемше, табан. Қазіргі уақытта көптеген аяқ киімдер бар ғой, массажный, ондай дайын болғанша, мұны осылай пайдаланса, өте әдемі, жақсы. Яғни бұны қарапайым тұрғындарда өзіне жасап алуға болады, иә? Былайша айтқан кезде сіздер соны дәлелдеп отырсыздар. Былайша айтқан кезде, иә. Бұл да ұлттық жатады. Сонда ой түрінде жасағанбыз, былай кілімшек алуға болады, бірақ ұлттық құндылық бізде басты, біздің басты міндетіміз ұлттық құндылыққа қарай балалар тәрбиелесек деген ойымыз бар. Келесін айтамын. Тағы бір жобаларымыз. Бізде қазір білесіздер өзі, қазір сыпыртқы деген нәрсе сатып аламыз, иә? Содан біз ойлана келіп, бұны неге жасамасқа қолдан деп. Содан кәдімгі жаңағы бөтелкемізді алдық, оны қиып, басын жөндеп, мынау бізде былай алынып салынбалы, мынау енді қалса орнына қайтадан қоюға болады деп осындай сыпыртқы жасап шықтық. Тегін дүние дейсіз ғой. Тегін дүние, қаражат керек. Мысалы, көр басқа жерлердің бәріне жатады ғой. Соны алыңыз да жасаңыз, есіктің алдын сыпырғанға бәріне өте пайдалы деп ойластық. Енді бұдан бөлек те жаңағы жасалды ғой, деме қателеспен толықтырып айта кетсеңіздер, тағы не жасалды еді? Тағы да біз жасадық пазлдар, айтуға логикалық. Бұл балаларға арналған пазл, ол балалардың ойлау қабілетін және де қол моторикасын дамытады. Оның астына мұғалімдер сұрақтарын жабыстырып, мысалға, және жауаптарын жабыстырса, балалар оны ойлап, құрастырады. Сөйтіп, онда ойу бар. Қазір ойу деген, құрақ дегеніміз ол, яғни адамдардың басын біріктіру мақсатында құраймыз ғой. Сол құрақ, төрт түрлі құрақ шығады. Сол балалар ойлап, өздері құрап шығады. Және де біз, міне, Кәусер оқушымның жеті атасын жасады. Қазіргі уақытта көп жеті атаны сатып алады ғой, ана тек жазылған. Соны біз картон қағазын жасадық. Картон қағазды астына жабыстырып, яғни жеті атасын дізіп жазып шықты. Одан кейін жаңағы тесмаларын қойып, оны енді біздің әкел алмадық. Ол ана әкелген заттарымыз аз болды, жолды да алыс жерден келгеннен кейін ондай нәрсе әкеле алмадық. Енді Динара ханым, бірнеше жұмыс жасапсыздар, бұндай бірнеше бұйымдарды әкелу жобаның талабы ма, жоқ әлде өздеріңіз жасап әкелдіңіздер ме? Енді біздің жобамыздың талабы осы қалдық заттар болғаннан кейін маңызды деген нәрселерді ғана келдік. Бізде картиналар да бар. Кәдімгі қалдық, қиынды ұсақ-ұсақ маталардан жасалған картиналар бар. Оларды әкелуге мүмкіндігіміз болмай қалды, бірақ жалп біз қосымша білімде пайдаланамыз басты қалдық заттарға. Тамаша. Енді тағда өмірде білгіміз келіп отыр, бұл жобаға қанша оқушы қатысты? Абай облысы бойынша ма? Абай облысы бойынша, иә. Кеше біз 300-ге дейін бала қатысты. Біз мектепшілікке қатыстық. Мектепшіліктен кейін аудан. Мектепшілік бұл ауданда өтті, иә? Иә, мектепшіліктен қатысып, одан орын алып, аудандыққа барып, одан бірінші орын алып та, содан бізді облысқа жолдама берді. Солай біз мектебімізден 4 оқушы келген, сол 4 оқушының бірі міне Кәусер, өзімнің оқушым сол. Енді облыстың нәтижесін күтіп отырсыздар, иә? Енді жеңіс тілейміз, иә, өздеріңізді. Және Ақсуаттай жаңа бірнеше шақырымды артқа тастап, осындай бұйымдарыңызды әкеп таныстырып, ұлттық құндылықты дәріптеп жатқандарыңыз үшін өз сіздерге алғысымызды білдіреміз. Келесі сауал Кәусер өзіңе қойып өткен жүн көріп отырмын. Міне, қалдық заттарға өмір сыйлау жобасына қатысып, десе де әлі жауабын күтіп отыр, қымбатты көрермен, тек жеңіс тілейміз Кәусер қарындасымызға. Кәусер, өзіңе әділ қазылардың пікірі қандай болды? Енді осындай заттарды көргеннен кейін бір ерекше дүниелерді айтқан шығар. Иә, әділ қазылар ұсыныстарын айтты, бірақ ерекше ешнәрсе айтқан жоқ, бәрі өте керемет деді, ешқандай жаман деп үш нәрсе айтпады. Ал мына сыпыртқы кетін болса, бұған
мүмкіндік болса заказдар, мысалы, тапсырыстар түсіп жатса, мынаны арнайы кесіп отырғанша, осындай кесетін аппарат ойлап тапса деген айтты. Ұсыныстарын айтты әділ қазылар. Және де технология жағынан айтты. Тамаша. Енді, кәмсер, бұдан бөлі қандай заттар жасайсың негізінде? Нете қалдық? Заттарды ғана емесе, бұдан да бөлек қол өнерге бейімсің. Бейімін. Қалды заттар емес, біз матадан да жасаймыз, бисер, мойншақ, тесма деген секілді. Тоқма жоқ емес. Кесте, құрақ бәрін. Жіндер ғаным енді бұл үйірме қалай жұмыстар жасап тұр, қашынан бері жұмыс атқарады, және балалардың, қатысушылардың қарасы көп пе? Сұрағыңыз өте орынды, бізде мен бұл жұмысқа 2022 жылдан бері кірдім. Қазір уақытта қосымша білімге көп деген көңіл бөліп жатыр. Балалардың осы уақытын тиімді пайдалану мақсатында бізге осы үйірмені ашып берді. 2022-ден бері істеп келе жатамыз. Қыздар өте қатты қызығады. Енді 40 бала келеді, 50 бала келеді. Топ-топқа біз бөліп аламыз, мысалы, кіші топтар жеке, орта топтар жеке, үлкен топтар жеке деп, біз 4 топқа бөлеміз. Себебі үлкен қыздарын істейтін, кішкентай қыздар істей алмайды ғой. Соған қарай әрқайсысын өзіне жоспар құрып аламыз да, солай үйретеміз. Ал енді бізде істейміз мойыншақтардан, әртүрлі сумкалар, тоқмалар тоқимыз, кесте тігеміз, және де құрақтар құраймыз, тағы не айтсам болады. Бисерлермен жұмыс істейміз. Әртүрлі гүлдер тоқимыз, көп деген жұмыстар жасаймыз енді. Енді осы қалдық заттар деп жатырмыз, қалдық заттардың қайта өңдеудің қоршаған ортаға тигізетін пайдасы туралы айтып өтсеңіз. Біз, яғни осы қалдық затты пайдалану арқылы өзіміз экологияға, яғни табиғатымызды ластамауға көп деген өзіміздің үлесімізді қосып жатырмыз деп ойлаймыз. Қазіргі уақытта өздеріңізде білесіздер, қалдық заттарға өңдеуге арналған фабрика зауыты дейді, ондай нәрселер аздық екен. Дамыған елдердің қатарына кіруге тырысамыз, енді өзіміздің кішкене болсын үлесімізді қосайық деп, біз осылай көп деген заттар жасап жатырмыз. Үйірме қалай жұмыс жасайды? Аптасына неше рет? Аптасына 5 күн. Яғни бізде аптасына 5 күн. Иә, күнде таңертең түстен кейін. Мысалы, түстен кейін оқитындар таңертең келеді, таңертең оқитындар түстен кейін келеді 2 сағат. Апта мысалы 9-дан 11-ге дейін, себебі 11-де қайтса, балалардың түстен кейінге келіп үлгеру керек. Сол үшін реттеп қойғанбыз. Үйірменің басты мақсаты сондай-ақ жаңа балалардың бос уақытына тиімді пайдалану. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, соткаға қарайды, көбінесе осы телефондарда отырады, сол оған көп зиянды заттарға әуес болмай, осылай пайдалы заттармен айналысып. Бізде мысалы домбыра үйірмесі бар ауылда. Ақындар айтысы осы тақауда ғана өтті. Көкжыра еркелер деген үйірме бар. Ол өтті өздеріңізге белгілі. Біз заттарымызды сол кезде көрмеге шығарғанбыз. Қаншама адамдардың оң пікірлері болды. Тағы неме, спорт үйірмелері бар. Шахмат, дойба, үйірмелер недәуір көбі бар. Сіздердің алғашқы жобаларыңыз, или одан бөлек басқа жобалар қатысты? Жоқ, алғашқы жобаларыңыз. Бұл өзі зерттеуге бір жылдай уақытымыз кетті өз. Алдағы жоспарларыңыз қандай енді? Тағы да байқауларға, жарыстарға апару ойда бар шығар? Әрине, ондайға қатысуға ойымыз бар. Ұсыныс түсіп жатса, тағы да қатысамыз. Дайындық бастадыңыздар ма? Қандай ойларыңыз бар? Жоспарларыңыз бар? Жоспарымыз көп қой, оның бәрі. Иә. Кәусар, енді өзіңнің тағы да бір мәрте білейік, нешінші сыныпта оқып жүрсің бүгінгі күні, және өзіңнің қызығушылықтарың қандай, сол туралы айтып өтсең, өзің туралы, иә. Бұдан бөлек немен айналысасың? Мен 5-ші сыныпта оқимын. Бұдан бөлек қандай үйірмелерге қатысасың? Мен осы қолөнерге қатыстым, жақында домбыраға қатысқанмын, қайтадан мәселелермен шығып кеттім. Иә, қазір енді алда қойылып отырған осы қолөнерге өте ерекше ұнайтын. Енді өзің алдағы ең алғашқы жасаған бұйымың есіңде ме? Нені жасап едің? Иә, есімде. Ең алғашқыда біз тоқма тоқимыз. Тоқма тоқуды үйрендің, иә? Жақсы. Алдағы уақытта қандай бұйымдар жасағың келеді? Алдағы уақытта жүннен картинка жасап үйренгім келеді. Иә, оны қайдан көрдіңіз? Құрғақ жүннен. Иә, құрғақ жүннен. Оны қайдан көрдіңіз? Идея қайдан келді? Идея біздің кабинетімізде бар, сондай нәрселер тұрады.
Енді балалардың жас кезеңдеріне қарай тапсырмалар берілетін шығар, Динара апай. Себебі кішкентай топ ол құрғақ жолмен жұмыс істей алмайды, ол ине ғой, қауіпсіздігі бар. Мен 5-сынып, 6-сынып, 7-сыныптарда осылай үлкен сыныптарға құрғақ жолмен жұмыс істейді. Ал енді кіші топқа, мысалы, кішкентай топқа көп мойыншақ бере алмайсың. Себебі ол балаларға бәрібір қауіпсіздік жағын ең бірінші орынға қоямыз. Оларға сол киносайға деген бар қазір. Киносайға Жапонияның технологиясы бар, қалдық маталары бар ғой. Қиынды-қиынды. Соған ең бірінші картинаға сурет салып аламыз да. Соған маталарды дәлдеп-дәлдеп салып отырсың, әдемі суреттер шығады. Көбінесе сондайға, соған тоқмалар олар. Кесе тігеді олар, түймеге дауды үйретеміз, ине ұстауды үйретеміз, себебі қазіргі балаларға ине ұстауды көп біле қоймайды ғой. Мысалы бізде қосымшада қыздар бір түйме қадай қой десе, бірдеңе тіге қойса тез-тез тігіп, смешинамен жұмыс істейді. Смешинамен бере қойсаң, өздері кестелерін кесіп, керек нәрсесін өздері тігіп алады. Бізде смешиналар тұрады, керек кезде сол біздің кабинетке келеді де, тігіп алайықшы деп тігіп алып жатады өздері. Жақсы, сіздерге енді алғысымызды білдіреміз, уақыттарыңызды бөліп арнайы эфирге қатысып отырғандар үшін. Енді Семей көрермендеріне Абай облысына айтар тілегіңіз болса, мархабат. Енді осы Абай облысы, яғни осы жақында ғана құрылды ғой, дами берсін, өсе берсін, еліміз аман болсын, халқымыз аман болсын, неге емес, береке бірлігіміз ажырамасын. Осылай біз жобамызды, жұмысымызды әкеп көрсетті берейік, барлық еді, жақсылық болсын. Қаусар өзің сәлем жолдасаң болады, тілегіңді айтсаң болады. Иә, жақындарыңға сәлем жолдауға болады. Айтам. Үйдегі ата-аналарыңа, сыныптастарыңа. Мен өзімнің ата-анама және де осы қалада тұратын сыныптастарыма, достарыма сәлем айтам. Мен класымнан көшіп кеткен осы қалаға келген класстастарыма сәлем жолдаймын. Тамаша. Иә, қымбатты көрермен, ұлттық құндылықты ұмытпай өзгелерге ұлықтауымыз керек. Бұған дәлел міне балаларымыздың жұмыстарында атап өткеніміз абзал. Бұл тұста Қытайдағы қара көздеріміз апта сайын ұлттық киімімізді киіп сауда орталықтарына барып жүреді екен. Ал этно стильдегі интерьер дизайнер Айдана Ерімбек тұрмыстық бұйымдарға да ұлттық белгілер салып насихаттап жүр. Әріптесіміз шебермен танысып айтқан еді, экранға зер салайық. Бүгінгі қозғап жатқан тақырыбымыз ауқымды. Алғашқы елге сәлем хабарымыз барлаушылар күнімен бастау болса, сосын денсаулық тақырыбында әңгіме өрбітіп, сондай ақ ұстаз ұлағатты есім және қалдық бұйымдарға өмір сыйла тақырыбымен әрі қарай жалғастырып жатырмыз. Ал кезекте осы ұлттық құндылығымызды дәріптейтін қолөнер, сырлы өнер тақырыбында әңгіме өрбіткенді жөн көріп отырмыз. Егер де қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар, біз сіздердің жауаптарыңызды күтеміз. Сонымен кезекті студиямыздың құрметті қонағы қолөнер, сырлы өнер тақырыбында сұхбат беретін Әсел Қалиева, дизайнер мамана. Қош келдіңіз, Әсел ханым. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Қымбатты көрермен, Әсел ханымның қолөнер жұмыстарының ерекшелігі былғарыдан бұйымдар жасайды. Дәл қазір осы туралы білетін боламыз. Енді осы былғарыдан бұйым жасауға қалай қызықтыңыз? Бұл идея қайдан келді, сол туралы толығырақ тоқталып өтсеңіз. Негізі мен маман бойынша дизайнерім, Семей Шәкәрім университетін бітіргенмін. Бірақ жұмыс бойынша істеген жоқпын, себебі балалар бар, әйелдермен солай ғой бәрімізде. Кейін үйде отырып, өзіме бір жұмыс табу керек болады, бірақ үйде балармен бірге отыру керек болатын. Кішкене-кішкене енді шығармашылыққа екемім бар. Сонымен ең бірінші эко-кожадан істей бастадым жұмысымды. Одан кейін сұраныс пайда болды, көп кісілер таза былғарын сұрай бастады. Одан кейін таза былғарға осылай мен іздей бастадым, қайдан алуға болады, немене жасауға болады. Сөйтіп ақырын-ақырын таза былғарға көштік. Енді эко-кожадан да жасаймыз, и таза былғарыдан да жасаймыз. Екі жақты да дамытып отырмыз. Сөйтіп осылай мен нелерді. Сөмке қазір заман талабына сай ғой, көбі именой деп айтады, орысша айтқанда міне осылай біз именойды да жасай бастадық, рюкзактарды, сөмкелерімізді қазір брендирование деген қарқынды дамып жатыр ғой,
сонымен осылай сұраныс пен заман. Қанша уақыт болды жасап жүргеніңізге? Негізі мен 6 жыл болды осылай. 6 жыл көлемінде, иә. Негізі алғашқы жасаған бұйымыңыз қайсы еді? Блокнот. Тамаша. Иә, блокнот. Себебі маған ерекше бір сыйлық керек болды. Ол эмоцияға шығаратын бір сыйлық керек болды. Себебі ол кісіде бәрі болды. Өз-өзіне керек нәрсені сатып алушы еді. Ол енді табысы да жақсы. Сөйтіп маған ерекше бір подарок керек болды да. Іздей бастадым. Одан кейін неге менде осындай бір принтерім бар, үйде тұрған машинка, тігін машинкам бар. Сөйтіп неге жасап көрмеске деп жасап едім. Ол кісіге қатты ұнады. Одан кейін кісілер сұрай бастады. Кейінде содан тарап кетті енді сарафанное радио дейміз ғой, сонымен солай кеттік. Сіз үшін былғарының қандай түрлері ең маңызды? Сіз үшін сіздің шеберлігіңізді жетілдіруге әсер еткен ұстаздар немесе тәжірибелер болды ма? Жоқ, ұстаздар болған жоқ. Енді себебі мен үйде отырмын, балалармен шыға алмаймын. Қазіргі заманда интернет жақсы дамыды. Мен бәрін YouTube-тан қарап отырдым. YouTube-та көп нәрсе тегін бар. Тегін мастер-класстар бар. Сол YouTube-тан қарап, өзім енді қателіктерім де болды. Үйрендім де осы YouTube қана болды. Содан жақсы бір мастер-класс сатып алдым. Кейін уже ақша пайда болғаннан кейін уже платный мастер-класс сатып алып тігіп бастадық. Енді былғарыдан бұйымдар жасауда сіздің сүйікті техникаңыз немесе әдістеріңіз қандай? Енді ондай сүйікті техникамыз болса, бәрі жеңіл жасалатын. Ондай сүйікті техника жоқ, бәрі жеңіл жасалатын. Себебі жақсы бір мықты нәрселер жасау үшін керемет инструменттер, оборудование керек. Ондай бізде, менде әлі жоқ өкінішке қарай. Сондықтан мен жеңіл өзіме де жұмысыма да өзіме де жеңіл нәрселерді жасаймын. Осындай міне сөмкелер, шопперлер қазір ол да көп сұраныста, әсіресе әйел қыздарға. Сонымен таныстыра кетсек бола ма, көрсетіп, дұрыстап тұрып. Бұл бізде сөмке, былғарыдан, таза былғарыдан жасалған. Таза былғарыдан, шопер міне ішінде. Қандай элементтері бар? Сыртында бір қалта, ішінде бір қалта. И подклад, жаңағы подклад жоқ, сол жаңағы айтып кеткенде жеңілдеу жасаймын. Өйткені подклад жасасақ, одан басқа бір машинкалар керек осыған. Міне мынандай міне рюкзак, бұның да ішінде подклады жоқ. Бірақ бұның ерекшелігі бұл именной жаңағы. Кішкентай қызға сыйлыққа тапсырыс берген. Осындай аты жөні жазылған, иә. Аты жөні жазылған. Ай сұлу деген. Қандай немен жазасыздар оны? Бұны лазерный станокпен кесіп аламыз бірінші есімін. Одан кейін үстінен тігіп шығамыз. Тамаша. Иә. Және қара кожаныйды көріп отырмыз, былғарыны, иә. Иә, бұл өзімнің енді сөмкем. Өзіңіз. Иә. Оны дүкенге барсам да, бір кездесулерге барсам да өзіммен бірге ұстаймын. Арқашанда. Иә, арнайы ыңғайлы, өте жақсы сөмкем. Тамаша. Сөмкелерден бөлек басқа да өзге де заттарды көріп тұрмыз. Иә. Қазірде көп қолданысқа қолданылады. Міне мынандай блокноттар, ежедневник, планер дейміз. Мында оюмен, мына өзімдікі, енді өзім ұстап жүрген қазақша, қазақ оюымыз. Ішінде түгел бір жылға арналған беттер. Оны өзімде басып шығарам беттердің бәрін. Жалпы бұның қанша уақыт жасайсыз, Сәсел ханым? Енді кейде 3-4 сағаттың ішінде бітіруге болады. Бір блокнотты, иә? Иә, кейде 1-2 күн болады. Себебі бір жағдайлар болып қалады, енді свет дегенде техника жүрмей қалады, оның бәрі техника болғанмен сынып қалады да. Негізі 3-4 сағатта бітіруге. Ал сөмкелердің жасы ұзақтығы ұзағырақ шығар енді? Бұл да, иә. Негізі орташа бәрі 3-4 сағат, бір жарты күнде жасауға болады, кейде бір күнде. Толығымен уақытыңызды арнасаңыз дейсіз ғой. Иә, иә. Иә, одан бөлек тағы. Одан бөлек енді мындай ұсақ. Иә, ұсақ осындай нәрселер, енді портмоне дейміз ғой қазір. Кішкентай, қалтаңызға салсаңыз да ыңғайлы. Тиын салуға болады мында, карточкалар. Мындай уже амиян үлкен.
Бұрынғыда бізде негізі кісілер үйреніп қалды ғой, осылай үлкен-үлкен жасанға. И айта кететін, анда бір күлт салатын өте ыңғайлы, міне ішіне бірнеше күлт салып қоясыздар да, сөмкеңізде ішіндегі нәрселеріңізді бүлдірмейді, қалталарыңызды да тесіп. Жинақы тұрады демесе? Бәрі бір жерде. Аха, және тағы бір құжаттар бар. Иә, мына төлқ құжаттарға, мына туу туралы куәліктерге жаңағы аты жөнін де жазып қоямыз. Мысалы, ол өте ыңғайлы көп балалы семьяларға, жанұяларға, иә. Көп балада көп іздейміз ғой, енді уақыт алмау үшін кейде солай болады. Енді міне мына үш ұлға бірдей, бірақ аты жөні сыртында жазылған туу туралы куәлік. Тамаша. Мынау міне Мәулен Әділет деген. Иә. Ерекше екен. И паспорттарға да жасауға болады. Жақсы. Енді бұл былғарылар қайдан алынады? Тапшыма? Қандай қиындықтар бар? Өкінішке орай, ол бәрі шетелден алынады. Қазақстанда да алуға болады, аламыз арасында. Бірақ бізде ондай қатты дамыған жоқ, өкінішке орай Қазақстанда. Өзіміздің өндірістеріміз енді ондай қарқынды дамымаған. Енді-енді ғана шығып келе жатыр. Бәрі Түркиядан, Ресейден алынатын нәрселер. Оның үстінен тағы да жол ақысы бар дегенде, логистикамыз. Оның үстіне ол шетел шығаратын болғандықтан, оның да бағасы да, құны да өте жоғары болады. Бірақ енді сұраныс болғанымен жасап жатырмыз ғой. Енді бұл заттардың ерекшелігін тоқталайықшы. Былғарыдан бөлек тағында ерекшелігі бар бұл заттардың. Бір қолдың жұмысы. Ең басты қолдың. Бағалы дейсіз ғой. Шебердің жаңағы саудасын, саудалас болу керек деп жатады ғой негізінде. Одан кейін міне сіздің өзіңіз қалай істегіңіз жасағыңыз келеді, біз оның бәрін жасап береміз. Мысалы, мына қалта мына жерде болсын, бұл мынан размер осындай болсын, иә, бәрін оның бәрін есептеп оның жасап береміз. Және тағы бір ерекшелігі, бұл енді былғарыдан жасалғаннан кейін төзімділігі, шыдамдылығы да ерекше болатын шығар, иә, сол туралы айта кетсеңіз. Сапасы да жоғары болады. Клиенттеріңіздің жиі келетін ұсыныстары мен өтініштері, сұраныстары қандай? Негізі міне құжаттарға. Иә, көп құжаттарға сұраныс болады. Одан кейін енді қазір блокнотпен осындай сөмкелер шықты. Бірақ бәрін сұраныста, бәрі осындай, біреуде аммиак болса, біреуінде құжаттар керек, енді үлкен барлығына сұраныс бар дейсіз. Иә, бәрі бар. Шебер ретінде ең қиын немесе ерекше өзіңіздің бір туындыңызды атап өтсеңіз. Ең қиын міне осындай. Иә, есімін жазғаны, ол себебі мен еще басқа бір кісілермен жұмыс істеймін, сол жаңағы лазерный станокты дизайнерлермен, операторлармен жұмыс істеймін, соны бәрін келтіру керек, ол мені түсінбейді, мен немене жасаған келеді деген, оның бәрін жеткізу де қиын, орындау да қиын. Енді сол міне осындай жағдай. Иә. Енді негізгі мамандығыңыз дизайнер саласы, иә. Енді соның да әсер деген шығар, пайдасы да деген шығар, негізінде. Иә, мен бала. Қандай бағытта дизайнер? Негізі киім. Киім. Иә, киім, бірақ киіммен жұмыс істеген жоқпын. Одан кейін үйде отырып кішкене жаңағы айтып кеткендей блокноттарды жасай бастадым. Одан кейін ары дамып осылай көп ассортиментімді жасап көрдік енді. Тамаша. Иә, қымбатты көрермен, дәл қазір әуезді ән бейне клип ұсынып шағын үзіліс жасайық. Сәл уақыттан кейін жалғастыратын боламыз осы тақырып төңірегінде. Егер қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар 34 15 64 байланыс нөміріміз. Тақырып төңірегінде әңгіме өтіп жатырмыз. Қонағымыз дизайнер маманы Әсел Қалиева. Иә, Әсел ханым, енді тағы бір сауал қойып өткенді жөн көріп отырмыз. Алдағы уақытта осы бұйымдардың толығуы мүмкін бе? Қандай бұйымдармен толығады? Иә, негізі таза былғарыдан өте көп нәрсе жасауға болады. Бьюти мамандарға кисточка салатын көп, органайзерлер салуға болады. Әшекей бұйымдарды жинақы бір органайзер, негізі органайзер деп айтамыз, енді құжаттарды салатын органайзер де болады. Мысалы, міне мынандай органайзер бар, одан тағы домашний үйдегі бүкіл құжаттарды салып қоятын органайзер де жасауға болады.
Көп-көп нәрсе негізі. Тіпті ноутбук сөмкелерінде жасауға болады. Иә, ноутбук чехолдарды, белбеулерді де жасауға болады. Енді ары қарай айта берсең, енді көп жоспарда бар ма негізі? Иә, бар. Әрине бар, ондай да дамытып, ары қарай жұмыс істейміз. Өзіңіз біліктілігіңізді арттырып, түрлі мастер-класс курстарға қатысып тұрасыз ба? Иә, әрине. Әрине, ол жиі, күнделікті, кейде енді күнделікті болып қалады. Тек қана осы салада емес, басқа да, мысалы, қалай сату керек, ондайды да мастер-класстар қазір көп қой енді. Жан-жақтан дамып, енді кішкене өз-өзімізді, деңгейімізді көтеріп дегенде жан-жақты боламыз. Әсел ханым, енді сізді кәсіпкер деуімізге де толық негіз бар шығар, кәсіппен айналысып отырғаннан кейін, міне саудада береке бар деп жатады. Сондықтан жалпы кәсіпте қанша жылдан берсіз, немесе бұған дейін басқа салада қызмет атқардыңыз ба? Осы кәсіпте мен 6 жыл болды, жұмыс жасап жүргеніме. Бұрын өзім әлеуметтік салада жұмыс істедім, бірақ өзімнің енді призванием болады ғой, бәрі бірде... Өзіңмен айналысу деген, е? Иә, иә. Сонымен мен 6 жылдан асып кетті, жұмыс жасап жүрміз, енді тоқтамаймыз деп үміттенемін, өйткені бір түрлі себептер болып қалады, жұмыс жүрмей қалады кейде, бірақ... Сонда да, тоқтамай. Негізі кәсіп бастауда қандай қиындықтар кездеседі? Енді көбісі кәсіпкер болғысы келеді негізінде? Негізінде, ең бастысы ол ақша мәселесі ғой. Өйткені оборудование керек, неше түрлі машинкалар, тігін машинасы, производственный машина деген, он көптеген енді вложение керек. Бірақ арасында біз бірінші бір машинка сатып алдық, одан кейін тағы бір нәрсе сатып алдық, сөйтіп көбейтіп, кәсіп ашып алдық, үйде отырып. Енді өзіңізді байқап қалдық, кәсіпкерлермен де кездесіп жиі тұрасыз, және түрлі шаралар ұйымдастырылады ғой, сол туралы айта кетсек. Иә, осы өткен айда біз үлкен бір ярмаркаға қатысып, үлкен жоба болды да. Енді келесі айда тағы да бір жобаға қатысқым кеп тұр, Өскемен қаласына барғым осы. Біздің қалада емес, басқа қалаларда да мені біліп, танып, осылай біліп жатса, тапсырыс беріп жатса, бүкіл Қазақстанға шықсақ деп ойлап отырмызды. Ондай... Және көп ұйымдастырылса дейсіз ғой, сонда жобалар. Иә, иә. Әлеуметтік желіде қаншалықты белсендісіз қазір, енді заман талабы сол жақтан келеді ғой көп. Маңызды ма? Өте маңызды, өте белсенді, себебі тапсырыстың бәрі сол Инстаграм арқылы келеді. Менде магазин мысалы жоқ, ешқай жерде өз бұйымдарымды көрсетпеймін, тек қана осы Инстаграм арқылы ғана сатамыз. Өзіңіз шәкірт тәрбиелеп үйрету ойыңызда бар ма? Иә, әрине бар. Енді бұрыннан да сұраныс болып жатыр, бірақ осы уақытқа дейін мен өзімде дайын болған жоқпын. Себебі жаңағы айтып отырмын, бір-екі жұма ғана болды, офис ашып алдық. Ол бұрын үйде отырып, енді шәкіртті оқыту деген ыңғайсыз болды да. Енді қазір иә, үлкен ойларымыз бар, дамытып, осы Қазақстан Қазақстан өндірісін бәрін дамытып, енді шетелге де деген ойларымыз бар, бірақ енді бәрі алан қолында. Әрине. Иә, мақсаттарыңыз орындалсын дейміз, алдыға қойған. Бәсекелестер туралы білсек, бәсекелестер бар ма негізі бұл салада? Негізі ондай енді жоқ. Өзім жалғызбын. Семейде. Жалпы Қазақстан бойынша бар шығар, бірақ? Иә, бар ғой. Әрине бар. Біздің қаламызда әзірге өзіңіз. Иә, тамаша. Енді же сәттілік тілейміз алдағы жұмыстарыңызға. Енді Әсел ханым, тағы бір де жас дизайнерлерге, жас жаңағы қолөнер шеберлеріне өзіңіздің айтар пікіріңіз болса, және қандай қасиет болу керек дизайнер қолөнершілерде? Ең бірінші енді икемділік, иә, әрине ол шығармашылық, өйткені онда шығармашылық нелеріңіз икемі болмаса, онда еш нәрсе істей алмайсыздар да. Ал екіншіден ол ештеңеге қарамай, алға басу керек, жүру керек. Өзіңіз бір жағынан бірдеме келіспей қалса, оны тастамау керек. Мақсатымыз дейміз ғой. Мақсатымызға тура жететіндей
алдымызға мақсат талап қою керек. Енді тапсырыс берген жандардың ой-пікірімен бөлісе отырсаңыз. Алғыстарын білдіріп жатқандарды бар шығар. Иә, әрине, күнделікті кеп жатады ғой. Біз қазір жаңағы айтып кеткенім, Инстаграм арқылы жұмыс істейміз, осында отзыв дейміз ғой. Күнделікті келеді, бәне ұнады, бәрі жақсы, сапасы да керемет деп енді мақтап жатады. Бізде соны, ол осындай отзывтар келетін болса, бізде де қуанып қаламыз. Ары қарайта өзімізді жақсы-жақсы жұмыстарымызды, сапасында жоғары боламызды дамытып отырамыз. Кішкентай сөмкелерді жасайсыздар, иә? Бізде ғана шоперлар ма әзірге? Жоқ, әзірше кішкентай сөмкелерді жасамаймыз. Себебі оған басқа бір материалдар қажет. Материалдар қажет, иә. Оны әзірше ойда бар, бірақ әзірше оны жасамаймыз. Осы жасағандардың ішінде ең қиыны қайсысы деп болады? Ең қиыны осында мен жаңағына осы именой жасаған. Аты жөнімен, иә? Иә. Ол қиын болғанмен, ол қиын емес, ол уақыт көп алады. Иә, осының бәрін жазып, дұрыстап әдемілеп, аккуратно дейміз ғой, еще аккуратно жасау керек. Ол соны осыдан ең қиын болады. Және тағы бір көрсетіп өтсек, біздің қарсы алатын әмияндарымызда қандай элементтер бар екен, жаңа толық көрсетіле алмады, иә? Біздің көрермендерімізге қызықтыратындай бір ерекше заттарымыз. Аха, бұл жерде өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Мынау үлкен әмия. Бұны да именой жасауға болады. Гравировкасын жасауға. Иә, гравировкасын мен өзім жасамаймын, бірақ мен жасайтын кісім бар. Сол кісілер жасайды, өзім апарамыз, жасатырып аламыз. Мына жерде міне үш карточка салуға болады. Аға, тамаша. Одан кейін мында купюра дейміз ғой, енді ақша салуға болады. Екі жаққа да. Тағы да бұл размері біздің ана авиабилеттерін размерімен бірдей. Авиабилет салуға болады және. Мұнда енді тиын саласыз ба, тағы бір чектерді саласыз ба, енді жоғалтып алмас үшін сондай нәрселерді. Иә, және бұның кіші көлемінде, иә? Иә, кіші көлемінде бұл ыңғайлы қалтаңызға салып жүрсеңіз. Қалтаға салып, және дизайнда ерекше екен. Не дизайнда қаншалықты мән бересіз? Өте маңызды ғой енді дизайнерді. Ол тапсырыс беруші несі? Әдемі шығу ол маңызды ғой негізінде. Иә, әрине маңызды. Міне, мұнда да кішкентай қалтамыз, қалта бар, тиын салып қоятын. Мұнда екі карточка салуға болады. Ет жаңағы міне ақшаңызды осы үлкен общий деп айтамыз, қалтаға салып қоя болады. Қандай түстерге көбінесе тапсырысы? Қара, қоңыр? Ондай не жоқ енді. Бәрі әртүрлі. Бұлғар болғаннан кейін енді сапалы. Қызыл да, кейде кісілер мысалы, мен өзім қызыл түсті жақсы көремін деп. Кейде өздерім жоқ, маған ондай как не яркий деп талап сұраныстар болады. Мұнда міне бір ерекшелігі, бір кожадан бірнеше бұйым жасауға болады. Мысалына, мне бір-бір кожа. Я осы сөмкеңізді, блокнотыңызды, портмонемникіңізді, бұл бетіп набор сияқты жасауға болады. Ерекше екен, шынымен де. Енді бұл әмиянды ер азаматтарға дастауында болды жақ? Я, әрине, я. Басқа бір түстерді таңдап, қоңыр, қара, енді ер азаматтар өздері ұстайтын. Мен сам не, осында қоңыр жасауға болады. Иә, иә. Бұл кілт салғыш, жаңағы айтып өткеніміздей. Яқыматы көріп, мен көріп отырғандарыңыздай, таза Бұлғарыдан осында ерекше бұйымдар жасап, бүгінгі күні тұрғындарға ұсынылып жүр. Енді бұл жерде өз өніміміз деуге де болады ғой, негізінде алдағы уақытта енді Бұлғары өз өніміміз болатын болса, тіптен жақсы болып, сіздердің жұмыстарыңыздың жеңілдеуіне септігін тигізетін шығар негізінде. Енді сәттілік тілейміз. Бұл саланың енді ерекшелігіне тоқталайықшы. Ерекшелігіне де осы бір саланың. Енді басқа қолөнерлерді қарайтын болсақ, жаңағы өздері тігіп, жаңағы матадан жасап жатады. Бұл жерде енді Бұлғары өзіңіз нәзік жанды болғаннан кейін қиынға соқпайды ма? Бұлғары қатты болады бізде. Жаңа сіз өзіңіз дұрыс айттыңыз, ол таза Бұлғары негізі ауыр болады ғой. Ауыр да, оны күш керек бір жағынан былай тігіп жатқан кезде. Бірақ енді маған өзіме ұнайды. Сондықтан мен ол саламен айланысып жатырмын. Ерекшелігі сол жаңағы таза Бұлғары, сапасы жоғары болады. Одан кейін қолдың жұмысы жаңағы. И қандай кісілер
пожелания с индивидуальным голосом, наверное, асрамс, что сиги асрому трсамс, любой, мысалы, масс-маркеттерде дайын нәрсе, оны сіз қалтасымна жерден осындай размермен деп, сіз ондай тапсырыс бере алмайсыз. Ал бізге келсеңіздер, осын біз бәрін жүзеге асырамыз. Тамаша. Әтел қаным, уақыт өліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңыз сәттілік, ісіңізге береке берсін. Семей тұрғындарын айтар, Абай облысын айтар, тілегіңіз болса, мархабат. Жылы лебізіңізді білдіргеніңіз. Сәлем жолдасаңыз болады, тілегіңізді саңыз болады. Тек қана амандық пен енді жүздесе берейік, кездесе берейік, аман болайық. Рахмет көптен көп. Яқыматы көрілмен, осымен бүгінгі хабарымызда қортындылаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше, қазақ елі аман, тыныш заман болсын. Әдемі нотада қызықты хабарымызда бүгінгі күнді аяқтаймыз. Әрі шаңырақта біздің арна қосулы болсын. Аман, сау болыңыздар.